Сәлем, достар! Бүгін алмадан пирог жасауды ұсынамын. Видеоның соңына дейін көріп, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Екі жұмыртқаны жарып, 200 грамм қант қосып, жақсылап араластырамыз. Миксермен де араластыруға болады. Осылай аппақ болғанша араластырып аламыз. Оған 100 грамм сары майды қосып араластырамыз. Жақсылап араластырғаннан кейін бір қасық рациохитилді қосамыз. Ванилин шамалап қосуға болады. Екі жүз грамм ұнды салып, бәрін жақсылап араластырып аламыз. Алмамызды жуып, тазалап, турап аламыз. Алмамызға пергаментный бумаганы түсеп, майлап аламыз. Қамырымызды құямыз, тегістеп шығамыз. Бетіне алмамызды әдемілеп салып, 180 градуста қызып тұрған пешке 30-40 минутта пісіріп аламыз. Видеоның соңына дейін көрген үшін сіздерге рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Пирогымыз өте дәмді болып шығады. Жұмсақ, өте дәмді болады. Жасап көріңіздер. Менің каналымда әлі де көптеген рецептер болады.